Е, yeah, қазақстан ел ішіне салудың оқыс құбылысына тап болды бұл туралы мемлекеттік қатшы ерлан қарин хабар 24 арнасына берген сұхбатында айтты оның пікірінше елге гибридті террористік шабуыл жасалды яғни бір топ адам бір уақытта республиканың бірнеше қаласында түрлі нысандарға тұтқиылдан тап берді мұндай іс үйлестіруге ішкі және сыртқы деструктивті күштер сөз байласқаны анық ерлан қарин никак не подходит под классификацию массовых беспорядков. мұны тәртіпсіздік деуге келмейді мен жиырма жыл бойы терроризм мәселесімен айналысып келем. бірнеше кітаптың авторымын бірақ қанша зерттеу жүргізсем де топтың қалаларға бір мезетте шабуыл жасай алатындығын оның ішінде мақсатты түрде мемлекеттік маңызы бар нысандарға шабуыл жасап қиратқаны есімде жоқ бұл шын мәнінде жаңа құбылыс ол арнайы қызметтер мен сарапшылар үшін сынақ болып табылады біз кез келген мемлекетке осындай сценарий қолданылуы мүмкін екенін түсінуіміз керек